Достар, мен Ержан. Бүгін мен сіздерге үш түрлі орындық жасау түрін көрсететін боламын. Ол үшін бізге осы заттар керек. Қазір осы заборды мінекей өйстіп, өйстіп, өйстіп қоямыз. Мінекей, и сосын мынаны бүйтіп қоямыз. Қазір мінекей өйстеміз, өйстеміз, отырамыз да. Міне, өйстіп істеп шығамыз. Бұл, әрине, бірінші стол. Мінекей, асыққаннан осындай болып жатыр. Өйстеміз, өйстеміз. Ай, мінекей. Мінекей, мінекей. Міне, бірінші стол дайын. Енді екінші столды әшейін осындай ағашпен өйстіп қойып істейміз. Ал үшінші стол мінекей мынандаймен, міне, өйстіп істелінеді. Мінекей. Егер столдың үстін безендіргіңіз келсе, мына жерден, мысалы, қызылын, сарысын, осы ашық түстерді аламыз да, ортасына бүйтіп, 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 өйстіп өйстіп қойып шығамыз. Мінекей, әдемі болу үшін. Ал мынаны өйстіп істей салайық. Мінекей, достар, осындай столдар шықты. Егер осы видео ұнаса, лайк басып, комментарий жазып кетіңіздер. Сіздермен бірге болған мен, Ержан. Қош, сау болыңыздар.